Ассаламу алейкум, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мейірлан Алтынбек. Алматыда тағы бір полиция қызметкері ауруханада қайтыс болды. Жол-патрульдік полиция батальонының 30 жастағы аға инспектора жансақтау бөлімінде көз жұмған. Оған кешегі атыс кезінде оқ тиген. Полиция лейтенанты Тимур Бегасылов ішкі істер органында 2015 жылдың қаңтар айынан бастап қызмет еткен. Естеріңізге сала кетейік, Алматыда кеше атыс болып 5 адам қаза тапты. 9 адам жарыланды. Оғатқан 27 жастағы қызылордалық ұсталды. Президент Нұрсұлтан Назарбаев шабуылды лаңкестік әрекет деп атады. Алматыда ұсталған лаңкес алдымен судьялар мен прокурорларды өлтірмек болған. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов мәлімдеді. Министрдің айтуынша, ол барлық құқық қорғау органдарына кектенген. Сол себепті кеше таңғы сағат 9-да Алмалы аудандық сотына келген. Қолында қару толы дорба болған. Алайда жарты сағаттай күтіп ешкімді көрмеген соң Алмалы аудандық ішкі істер бөліміне бет бұрыпты. Екі ғимараттың арасы 200 метр жер, деді Қасымов. Алматыдағы оқиға бойынша 4 баппен қылмыстық іс қозғалған. Ақтөбеде банк терминалдарын тонаушыларға қатысты сот үкімі шықты. 19 бен 23 жас аралығындағы жігіттер былтыр қазан айында қылмыстың ізі суымай ұсталды. Олар Бөкенбай Батыр көшесіндегі Сарыарқа дүкеніне еніп, іште тұрған терминалды бұзып, ашып 800 мың теңге алып кеткен. Тергеу барысында күдіктілер осындай жолмен 29 ұрлық жасағандарын мойындады. Ал үкімге сай қылмыстық топ мүшелеріне 1,5 жылдан 6 жылға дейін бас бостандықтарынан айыру жазасы кесілді. Сондай-ақ зардап шеккен тарапқа 18 миллион теңге шығын өндірулері тиіс. Хабарын жалғастырамыз. Қала базарларына қауын қарбыз Шымкенттен жеткізіліп жатыр. Базар ішіндегі сатушылар әр 3 күн сайын қарбызды зертханаға тапсырып, сынама алынады. Әзірге шағым айтып, қайта тапсырып жатқан ешкім жоқ. Сатып алушылар да қарбыз қауын жейтін уақыттың жеткенін айтады. Ал кей тұрғындар тамызды күтіп жүр. Тақырыпты тілшімі жалғастырады. Базар іші әдеттегідей ығы-жығы. Қарапайым халық әсіресе қауын қарбыз алып шөл басуды жөн санайды. Бағасы да қол жетімді. Қазір қарбыздың келісі 50-60 теңгеден сатылып жатыр. Жидектің бұл түрі Шымкенттен жеткізілуде. Бір ай болды сатып атқанымызда қарбызды. Жалып келіп атқан жоқ. Сертификат бар. Тексеруде өтіп тұр. Қажи 3 күн сайын өтіп тұрады. Қарбызды 60 теңгеден сатып атырмыз. Өтіміз жақсы. Күніге 300 келі, 400 келі қарбыз сатамыз. Қауын мен қарбыз базар сөресіне түспес бұрын алдымен зертханадан өтеді. Сатушылардың да арнайы медициналық тексеру құжаты бар. Қалалық тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасының басшысы Жайдар Құрмановтың айтуынша, дүкендер мен базар ішіндегі көкөністен қауіп жоқ. Ал жол жиегіндегі қарбыздар адам денсаулығына зиян болуы мүмкін. Сондықтан сатып алу кезінде құжаттарын сұраған жөн. Жоқ, қарбыз жегенде жоқ, жемеймін де. Неге? Білмеймін, жегім келмейді. Вообще сладкийге жоқпын. Аз жеп қойған жоқпыз. Әлі уақыт болған жоқ деп ойлаймыз біздер. Негізінде жылда август айында бастап жейміз. Местный қарыздар келген кезде. Екі аптадай болды уже. Жеп отырмыз. Жақсы. Өзімді қанағаттандырады, дейді. Ешқандай селитра жоқ деп ойлаймын. Жеуге болады деп ойлаймын. Науқан басталған сияқты. Айта кетейік, осы жылдың алғашқы жарты жылдығында облыста 300-ге жуық адам жедел ішек инфекциясын жұқтырып, ем қабылдады. Санитар мамандардың айтуынша көбі 2 жасқа толмаған балалар. Алтынай Сағындықов, Алексей Оразов, Тәулік. Ағайынды Жұбановтар көшесіндегі қос жатақхана тұрғындары жұртта қалғандай күй кешіп жатыр. Тұрғындар бөлмелеріне қоңыз қаптап кеткенін айтады, ал бөлмелері сыз тартып, құбырларынан су сарылдап тұрған жатақхананың кондоминиум төрайымы мәселенің бәріне тұрғындарды кінәлады. Ағайынды Жұбановтар көшесінің бойындағы екі бірдей жатақхана тұрғындарының бас ауыртар мәселесі көп. Жарамсыз үйде күй кешіп жатқан ақтөбеліктер кімге барып шағымданарын білмейді. Ұсқыны кеткен мына жатақханалардың ішінде тұру мүмкін емес. Барлығына ортақ асхана, дәретхана мен жуынатын бөлменің сыйқы адам көргісіз. Бөлмелердегі сыздан үйге қоңыз қаптаған. Бұл екі жатақханада 500-ге жоқ жан тұрады, 200-ден астамы бала. Мұндағылардың дені пәтер жалдайды. Өз жеке бөлмелерінде тұратындары саусақпен санарлық. Арақтың иісі мусор, на каждом шагу мусор, пакетпен тұр қазірді бәрі. Қазір кірсеңде пакетпен солай тұр деген. Жаңа кіріп шықтым бүкіл общественный бәрін. Ешкім жиясың, жетілдердің өзі, біз квартирантпыз, квартирант болса не жиямайды үйлерінің айналасын, мына не тазартпайды. У них хлопы, у них тараканы деген палыны деген.
Я у них кондоним нету, ничего не ищем даже. Они бесхозные, вот четыре общения, они бесхозные. Комендант бардит, уладен, я, но комендант не работает. ЖКХ бардах, без гейта, что сидер бесхозные, девайте, без гейта. Без гейдиген жолды, жанах, на детской площадке жайли, проблемы сдайт, на мусор мы сдайт. Сколько здесь без гейта, сидер бесхозные. У вас нет кондониума, ничего нет у вас. Сидер, ешкам карамайт, дед, суетвайт. Сосом без дениги живет, жанах. По Тюленинам, Марат Успанова, Юлю Екаде, сізде не вардет жанағы. Сол проблемамен барып айтын. Ояққа барғанда да тоже солай жеверді бізді. Сізге дымда да сізде алмаймыз. У вас нету кондониума, вы бесхозные. Сіндер адам қараватқан жоқ. Сіндер солай тұрған адам сіндер деп болды. Өте лас. Ана көбісі жасылып тұрады. Айтсаң, біреуі не қылмайды. Бірінші этажда тұрам мен қарсы есікке. Әкеліп мосырдармен, мен айтқаным үшін, есігім алдына қойып кетеді. Ал сосын бүкіл бөлме толған қандала, андай пәрекеттер. Енді айтсам, сұрасам біреуіне, ал қандала қой, ма, не істеп атсыңдар, олайықта общий бәріміз, десен, бізде жоқ дейді. Ағайынды Жұбановтар көшесіндегі номері 257-257 де бір жатақаналардың қазіргі жағдайы кондоминиум төрайымы Гүлмира Бекмағамбетоваға аян. Қызметіне 15 күн бұрын кіріскен төрайым жатақанаға екі рет қана келіп кеткен. Осы баспаналардың бірінде 10 жыл тұрған кондоминиум төрайымы Гүлмира барлығына тұрғындардың өздерін кінәлап отыр. Мысалы, біру ішін коридор, ішіне кезекшілік бар емес пе, элементарны ұзын коридор жуатын. Біру жұлса, біру жұмайды. Біру тазаласа, біру тазаламайды. Өздер ішінде отырып, өздеріне өздері істеп отқан адамдар ғой, олар өздері алдырып отқан, өздері сондай состояниеге жеткізіп отқан. Жатақхана иелерін мазалайтын тағы бір мәселе жарық үшін төлейтін қаржының соңғы айда күрт қымбаттап кетуі. Маусым айына 450 мың теңгеге түбіртек келген. Барлығы ортақ үйде жарық та ортақ. Гүлмира Бекмағамбетованың айтуынша бүгінге дейін қос жатақхана сынаса пәтер иелері кооперативіне қараған. Жатақхана артындағы апта тұрақ та осы кооперативке тиесілі. Осыған орай кооператив басшылары жарық ақшасының жартысын өздері төлеп отырған. Пәтер иелері кооперативі кеткеннен кейін барлық шығын толықтай тұрғындардың мойнына ілінген. Олар қазір суточный потребление кило 600 жақтыр бір суткеге. Ол мен келмей тұрғанда қондырылған, ол шөтчік мен келгенде уже сонда шөтчікке қалдап алдым. Олар суточный кило 600 жақтыр, а что они еще хотят, десе, 100 үй, а не 200 үй тек қана одном электричестве сидят. Бұрында мусор үйдің артында тұрды, орны бар, деген, әлі бар орны тұрды. Солаққа қайтан біз шығарғанын қатим деген. Шығарсын. Мында 250 бала бар, мына 4 апсы 250 бала шат, менеген 70 бала шат. Вот представьте, 320 человек детей деген, только детей. Мына екі общежитиеде екі дүкен бар, үш дүкен бар. Сол дүкендердің барлығы мына мусордың қасында тұр. Мына жаға неше антисанитарный жақ служба дей ме, қандай? Соған біз неше рет звондадық, келіңдер мына дүкенді қараңдар. Дүкендерден зат тамақ алады, тамақ жейді. Тамақтары жеуге жарамайды. Деп айтқанмын, оны мен жаңағы мына санэпидслужбадан ешқайсы ешкім келген жоқ. Обязательно бізге арыз жазыңдар, сол арыз жазған уақытта біз келеміз дейді. Жатақхана айналасындағы қоқыс жәшігі Ақжол жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі. Баспана иелері арнайы мамандар келіп жағдайды бақылауға алса дейді. Ал жатақханамыз қараусыз үйлер қатарында деген тұрғындардың сөзін кондоминиум төрайымы жоққа шығарды. Енді Гүлмира Бекмағамбетова қалалық әкімдіктен жатақханаларды жөндеуге көмек сұрамақшы. Ал басшысы әлі тағайындалмаған қалалық тұрғын үй инспекциясының мамандары жатақхананы бүгін түстен кейін аралап көрген. Алайда қандай да бір ақпарат бермеді. Асел Салимов, Алексей Ораз. Жас шыққалы балалардың биіктен құлауы және жол көлік оқиғалардан зардап шегу жағдайлар көбейді. Жануар жәндіктерден жапа шегу оқиғаларда бар. Ал жыл басынан бері 5000-нан астам атана балаларын ауруханаға алып келген. Солардың 850-і жарақат бөлімінде жатып ем алып шықты. Айман Болатқызы тарқатады. Жаздың жарақаттары белгілі, ойын баласына ие болу қиын. Атана сәл көзден таса қалдырса, ұрыншақ балдырғандар ештеңе болмады дегеннің өзінде жерден таяқ жейді. Сүрініп құласа жарақат жеңіл, ал биіктен құлап жатқан бөбектерді құтқарып қалу үшін дәрігерлер біраз тер төгет. Абайсызда балалардың жоғары қабаттан құлауы қазіргі заманның қорқынышы. Үлкендер шыбын-шіркейге қарсы тор орнатып, пәтер терезелері мен балкондарын ашық қояды. Как всегда, в летний сезон у нас увеличилось количество детей. Бірінші, екінші, төртінші қабаттан құлап мертіккен балалар бар.
жол көлік оқиғасынан зардап шеккен балалар мен жасөспірімдерді емдедік. Жануар жәндіктер зиян келтіреді. Баланы жылан шағып алу жағдайы тіркелді. Жыл басынан екі ер бала қаза тапты. Бірінің үстіне далада футбол ойнап жүргенде темір қақпа құлаған. Дәрігерлер бар амалды қолданғанымен жасөспірімді аман алып қалу мүмкін болмады. Жыл басынан облыстық балалар клиникалық ауруханасына 5000-нан аса атана жүгінген. 850 бала мен жасөспірім жарақат бөлімінде жатып ем алып шықты. Тең жартысы құлап немесе жол көлік оқиғасында бас мен жарақатын алғандар. Облыстық балалар клиникалық ауруханасы жаңа туған сәбиден 18 жасқа дейінгі жасөспірімдерді емдейді. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Бүгін облыстық футбол қауымдастығы, облыстық дене тәрбиесі және спорт басқармасы мен аудан әкімдіктер арасында үш жақты меморандумға қол қойылды. Құжатта бапкерлерге еңбекақы төлеу, оқыту, балаларды арнайы киім-кешекпен қамту, спорт құралдары мен медициналық жабдықтарды орнату қарастырылған. Меморандум негізгі міндеттерін атап кететін болсақ, бұл Ақтөбе облыстық футбол клубының тарапынан футбол орталығы филиалдарын жаттықтырушыларына жалақыны төлеу және қажетті құрал жабдықтармен киім кешектермен қамтамасыз ету және жаттықтырушыларын оқыту және біліктілігін арттыру. Аудандардың міндеттері: футбол орталығы филиалына барлық қажетті инфрақұрылымды тегін пайдалану беру, футбол орталығы филиалдарының тәрбиеленушілерін аудандық, ауданаралық және облыстық турнирлерге іс-сапар шығындарымен қамтамасыз ету. Балалар мен жасөспірімдер футболын дамыту басты назарда. Биыл Қарабұтақ, Комсомол мен Алға стадиондары жаңартылмақ. Ол үшін облыстық бюджеттен 200 миллион теңге қаржы бөлінді. Тамыз айынан бастап өңіріміздің 9 ауданында Ақтөбе футбол клубының бөлімшелері өз жұмысын бастайды. Олар Әйтеке би, Алға, Байғанин, Ырғыз, Қарғалы, Темір, Ойыл, Қобда мен Мұғалжар аудандары. 600-ден астам бала қабылдануы тиіс. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай. Сау болыңыздар.